И барлығына сәлем, сәлем Джико. Бұны тоқтаңдар, видеодан шығып кетпе. И бұл видео, достар, ну біз мынау ғой, ну болады. Ну өшіріп тастай салайын. X деген қайда? Жоқ, келемін. Жарайды, өшірдік. И біз мынандай нәрсе соқтық. Біз өзімізге үй соқтық, достар. Бұл летсплейге арналған үй еді. И мен бұны вообще керек емес дедім. Бұл мына аяқ менікі, мына аяқ Арманидікі. Пеш менікі, Армани сандықты. Жоқ, екеуі де екеуміздікі еді. Бұл үй, бұның үйді мен іштен көрсеттім. Және сандықтарында осындай күшті-күшті заттар бар. Мынада көргендеріңдей железа, железа, алмаз. Алмаз, железа. Не? И бізде осындай заттар бар. Және де мына аяқта осы аяқ қарай жүретін көпір бар. И бұл видеоны біз аяқтаймыз. Әлі мен көп видео түсіруім